Шымкенттегі Қызылсай шағын ауданының тұрғындары өркениеттен шет қалдық деп ашынады. Көшелерде жарық жоқ, жолдың сапасы сын көтермейді. Туннельдерге сыймаған көліктер айналма жолмен қатынайды. Тұрғындар аталған мәселелерді 6 жылдан бері көтеріп келеді. Бірақ мәселе әлі шешімін таппады. Қызылсай шағын ауданына бару үшін осы туннель арқылы өтесіз. Аласа болғандықтан жедел жәрдем қызметі мен өрт сөндірушілер басқа жолмен жүреді. Мұнда тіпті қоғамдық көлікте қатынамай қойған. Скорыйлар вообще бияқтан жүре алмайды қыста. Шере сайрам айланып келсін 1 сағат өтіп кетеді. Мына туннельге сыймайды. 1 сағатта келеді адам өзі. Кете береді ғой, 1 сағат жетпейді. Бұл арғы бетке темір жолдан жаяу өтеді бәрі қалаға қарай. Ашынған халық әкімдікке сондай-ақ жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасына сан мәрте хат жазған. Әзір нәтиже болмай тұр. Жабулы қазан жабулы тұр әлі, белгісіз. Бюджеттен ақша бөлінген жоқ деп әркім әртүрлі әңгіме айтады. Біз әйтеуір қауесетпен ғана өмір сүріп жатқан адамбыз. Әкім өйтеді екен, бүйтеді екен, оны шешіліп жатқан бір не жоқ, мәселе жоқ. Халықтан түскен арыздардан кейін былтыр ауылда су құбыры жаңартылған, оның өзі жиі істен шығады дейді тұрғындар. Ал жауаптылар жолдың құрылысы келер жылы басталады деп сендіріп отыр. Ол жолды салу үшін бізде проект жаңа жобалық сметалық құжаттама басталды. Жобалық құжаттамаға сәйкес жолдың ені 7 метр болады. Ол жаңағы автокөлік проезд часы машиналардың. Одан кейін екі жағында тротуар болады. Тротуардың арасында зеленый зона көрсетілген и және ирригация. Нақты айтқан кезде бұның құрылысы 2023 жылы басталады. Қазір жобалық сметалық құжаттама сараптамадан өтуде, сондықтан жауаптылар жолдың құрылысын келер жылдың көктеміне дейін бастауға тағы да уәде берді. Сол кезде мамандар туннельді кеңейтуді жоспарлап отыр. Самат Қайырденұлы, Катерина Попкова, Самат Нағашбекұлы, Нұрмахан Бекмұратов, Шымкент, қорытынды жаңалықтар.